Қазанның Динамо Акбарс ерлер командасы шеремдегі хоккей бойынша 19-ші тапқыр Россия чемпионы болды. Спортчылар білен Татарстан президенті Рүстем Миңниханов шырашты. Қазан Кремлінде чемпиондар кубогын 19 тапқыр көрсеттілер. Динамо Акбарс ерлер командасы шеремдегі хоккей бойынша ил біріншілігінде нәқ міне шуның қадар оңышқа ерішті. Ел сайын команданы Татарстан президентінің қабыл етуі традицияға айленді. Ну как они это делают? Они безошибочно. Третий штрафной угловой, третий гол. Сезон тамамланырға бірнеше тур қалғанчу қазандылар алтын медаль яулады. Яқындағы күнdeштен ойырма зур иде. Команда соңғы ойыннарда қатнашмаса да чемпион исемен алырлық ашко запаслары бар. Сезонның йомбақлау ұшырашуында қазандылар Азовның тану командасын 8-1 есебіне атты. Складывается очень сложно, потому что Her сезон біздің үшін бик ауыр келіп шыға. Чөнки барлық командаларда біздің белән ойынға җитди әзерләнә. Күп тапкырлар чемпионнар булгач, барысы да безне җиңү өчен омтылыш белән уйный. Уенчылар Рүстем Миңнихановка уңышларның сире турында сөйләде. Татарстан президентына клуб үзенең җиңү символын бүләк итте. Ваша победа – дополнительный импульс в развитии хоккея на траве в республике. Отличный пример для подрастающей смены. 865 детей занимаются в республиканской спортивной школе Олимпийского резерва «Динамо». Вот это самое главное. Қазандылар 24 ойында 66 очко жиды. Татарстан президенті команданы дәүлет бүлекләре белән бүлекләде. Вот это сегодняшняя даже встреча. Бүгенге очрашу киләсе елга беренче уңышларның нигезе ул. Киләчәктә 20 тапкыр җиңәргә тырышабыз. Қазан клубы киләсе җиңүләргә чыннан да ышана. Чемпионнар кубогын үзләрендә калдыру теләге көчле. Ләлә Зайнуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары.